Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар. Сіздердің назарларыңызға мобильді және оптика талшықты байланыс жүйелері мен құрылғылары пәнінен бейне лекциялар курсы ұсынылады. Ұсынылатын бейне материал танымдық сипатқа ие, кәсіби дүниетаным мен жалпы мәдениетті қалыптастыруға, сонымен қатар ақыл-ой парасатын дамытуға бағытталған оқу материалдарын қамтиды. 11-ші тақырып мобильді байланыстың микро ұяшықты жүйелері. Жоспар бойынша қарастыратынымыз микро ұяшықты жүйе түсінігі, Гаусстың жиіліктік модуляциясы, GMSK жиілік модуляторы, DHCT технологиясы, DHCT жүйесінің сипаттамалары, микро ұяшықты желінің құрылымы, микро ұяшықты желінің орнату реті. Тақырыптың мақсаты мобильді байланыстың микро ұяшықты жүйелерін зерделеу және DHCT жүйесінің сипаттамалары мен құрылымын жүйелендіру. Жиі кездесетін түйінді сөздерді пайдаланып, қойылған мақсатқа жету үшін жоспардағы көзделген сұрақтарды біртіндеп тарқатамыз. Микро ұяшықты желі кеңсенің, кәсіпорынның немесе коттедждің аумағы бойынша DHCT стандартының радиотелефонымен қозғалуға мүмкіндік береді. Әрқашан байланыста болады, қозғалыс кезінде байланыс жоғалмайды. DHCT бұл 1880-1900 МГц жиіліктерінде GMSK модуляция индексі 0,5-ке тең модуляциясы мен сымсыз байланыс технологиясы қазіргі радиотелефондарда қолданылады. Ал GMSK ең аз ығысуы бар Гаусс жиілік модуляциясы. 0,5-ке тең модуляция индексі бар жиілік модуляциясының немесе манипуляцияның бір түрі. Мұнда тікбұрышты ақпараттық импульстардың тізбегі Гаусстың төмендік жиілікті фильтрі арқылы өтеді. Гаусс фильтрінің импульстік сипаттамасы келесі теңдеумен анықталады. Мұндағы B3 децибел деңгейі бойынша фильтрдің өткізу жолағы. GMSK ең аз ығысуы бар Гаусстық жиіліктік модуляторды қарастыратын болсақ, Гаусстың төмен жиілікті фильтрі шуды азайту мақсатында екі өлшемді сигналдарды өңдеу үшін қолданылады. Одан сигналдар арнайы синфазды құрамдастарды қалыптастырады және квадратуралы құрамдастарды қалыптастырады. Бұл құрамдастар пи бөлінген 2 ағысуы бойынша, синус-косинус бойынша және төмен жиілікті генератор мен жиілік беру бойынша бірігіп нәтижесінде сомаланған сигналды қалыптастырады. Осындай ең аз ағысуы бар Гаусстық жиілік модуляторының жұмысы мына бейне диаграммада сіздерге көрнекті түрде көрсетіліп тұр. Сонда GMSK берілген жиілік диапазонында тасушы жиіліктің тұрақты деңгейінде ең көп жылдамдық береді. Ал енді DHCT технологиясына келетін болсақ, бұл арналарды жиіліктік уақыттық бөлетін пакеттік радиобайланыс жүйелеріне жатады. Яғни ақпарат радиоарна бойынша кадрлармен ұйымдастырылған пакеттер түрінде беріледі. Осы стандарт ұсынатын технологиялар бұл әрине уақыт бойынша бөлінген көптік қатынау, жиілік бойынша бөлінген көптік қатынау, уақыт бойынша бөлінген дуплекстік арна. Осы технологияның басымдылығы сигнал цифрлық түрде берілетіндіктен байланыс арнасының шуылға жақсы төзімділігі қамтамасыз етіледі. Стационарлық корпоративті телефониямен жақсы тұтастандыру орын алады. Ұялы байланыс телефондарымен салыстырғанда аз сәулеленуі 10 милливатты ғана құрайды. DHCT жүйесінің сипаттамаларына келетін болсақ, жұмысшы жиіліктер спектрі 1880-1900 МГц, жиіліктер саны 10, ену әдісі TDMA, FDMA, TDD, жиіліктік жоспарлау қажет емес, бір жиілікке арналарған арналар саны 24, яғни 12 дуплекстік арна. Фрейм ұзақтығы 10 миллисекунд, тарату жылдамдығы 1,152 мегабит секундына, модуляция түрі
GMSK, дауысты сығымдау ADPSM, яғни жад көлемі аз және ұзақ қашықтыққа береді. G721 дауысты кодекті қолдайды. Шығыс қуаты 10 милливатт, ең көп қуаты 250 милливатт. Қол жетерлік қашықтық 20 шақырымға дейін. Мобильділік хендовер және роумингті қолдайды. Ал енді микроұяшықты желінің құрылымына келетін болсақ, негізін құрайтын базалық станциялар және 25-ке дейін абоненттік станциялар. Олар базалық станциядан 30-300 метр қашықтыққа дейін болуы мүмкін. Базалық станция коммутатормен байланысады, коммутатор маршрутизатормен. Осыларды біріктіріп бір қашықтағы офис деп есептейтін болсақ, тура сондай офистер қалыптасады микроұяшықты желілермен пайдаланғанда. Осындай қашықтағы офистер бір-бірімен арнайы кең ауқымды желімен байланыс құрайды. Сонымен қатар, осындай қашықтағы офистер, сонымен қатар базалық станциялар арқылы, коммутатор арқылы, маршрутизатор арқылы кең ауқымды желімен байланыс құрайды. Сонымен қатар коммутатор арқылы IP телефон қосылады. Арнайы желі менеджері басқару құрылымы қосылады. IP ATS ұйымдастырылуы мүмкін жалпы пайдалану телефон желілерімен. Және телефон, факс, жүйелік телефон орын алады. Бұның бәрін біз бас офис деп белгілейміз. Ал енді осы микроұяшықты желінің құрылымындағы белгіленулер. Мұндағы FXO бұл телефон станцияларының абонентті құрылғыларының аналогтық интерфейсі. FXS бұл осы абонентті құрылғыларының аналогтық интерфейсі порты пайдаланылатын мультиплексорға әдеттегі аналогты телефондарды қосу үшін автоматты телефон станциясының интерфейсінің кеңеюін эмуляциялайтын, яғни имитация жасайтын дауыстық интерфейс немесе порт. Е1 цифрлық деректерді беру стандартты. 32 арна, дауыс немесе деректер үшін 30 арна және сигнал беру үшін 2 арнаны көздейді. Арналар уақыт бойынша бөлінеді. 32 арнаның әрқайсында 64 килобит секунд өткізу қабілеті бар. Жалпы өткізу қабілеті 2048 килобит секундына. DAP бұл интернеттен файлдарды жүктеу үрдісін жеңілдетуге және жылдамдатуға арналған бағдарлама. Әртүрлі форматтардың қолдануымен танымалы жоғары ажыратымдылықтағы қызметтерден музыканы немесе бейнелерді жүктеуге мүмкіндік береді. DECT радиотелефонның әдеттегі радиотелефоннан айырмашылықтары. Қамту аймағы бойынша микроұяшықты желіде бірнеше базалық станцияның қажетті барлық аумақтарды қамтиды. Және байланысты жоғалтпай бір базалық станциядан екіншісіне еркін қозғала алады. Хендовер функциясы, яғни микроұяшықты желі пайдаланушы үшін көрінбейтін радиотелефонды бір базалық станциядан екінші сөйлесуді үзбей ауыстыруды қамтамасыз етеді. Шағын ATS, барлық микроұяшықты желілер шағын ATS негізінде құрылады. Сондықтан желінің радиотелефоны автоматты телефон станцияның толық құқылы абоненттері болып табылады, және шағын автоматты телефон станцияның барлық мүмкіндіктеріне қол жеткізе алады. Телефондардың функционалдылығы, яғни радиотелефон ретінде қарапайым тұрмыстық радиотелефондарда шағын автоматты телефон станциясының микроұяшықты желілерінде пайдалану үшін арнайы әзірленген телефондарда пайдаланылуы мүмкін. Микроұяшықты желіні орнату артықшылықтары, ыңғайлылық, жұмыс тиімділігі артады, әрқашан байланыста болады, радиотелефон қажет барлық жерде жұмыс істейді. Кез келген уақытта қоңырау шалуға болады. Мобильділік, аумақта жиі орын ауыстыратын қызметкерлер үшін өте тиімді. Сымдық байланыс мәселесі шешіледі. Яғни стационарлық радиотелефондарды орнату үшін сымдарды тарту қиын немесе мүмкін емес жерлерде байланысты қамтамасыз ету мүмкіндігін береді.
Микро ұяшықты желілерді қолдану аясы компания кеңселері, өндірістік кәсіпорындар, қоймалар, дүкендер мен сауда залдары, көрме кешендері, спорттық ғимараттар, қала сыртындағы коттедждер, үлкен пәтерлер. Микро ұяшықты желіні орнату реті, қамту аймағын радио зерттеу, яғни бір базалық станцияның әрекет ету радиусы шамамен 30-дан 50 метрге дейін, ашық кеңістікте бір базалық станцияның әрекет ету радиусы 200-ден 250 метрге дейін, базалық станция көшеде тек герметикалық жылытылған термоконтейнерде орнатылуы тиіс. Қажетті жабдықтарды таңдау, яғни базалық станцияның санын, радиотелефондар санын, шағын АТС, IP АТС санын, танымал өндірушілерге жататын Panasonic, Cisco, Avaya, Siemens, Microsoft Link, LG Ericsson. Желінің өзін құру, сымсыз және кабельдік байланыс немесе SIP хаттама арқылы. Радиотелефондарды таңдауда тұрмыстық радиотелефондар, мамандандырылған радиотелефондар қолданылады. Орнату, қосу және бағдарламалау арнайы ұйымдар мен компаниялар жүргізеді, кеңейтілген кепілдік беріп отырады. Тақырыпты қорытындылайтын болсақ, микроұяшықты байланыс жүйесі ұялы байланыс операторларының телефондарынан артықшылығы кәсіпорынның жергілікті желісінің ішінде орналасады. Бұл экономикалық тұрғыдан тиімді, өйткені қызметкерлер мобильді құрылғыларды пайдаланады, бірақ олар үшін желі ішінде қоңыраулар тегін беріледі. IP телефонияны пайдаланған кезде сыртқы желілерге қоңырау шалу әдеттегі ұялы телефондардың тарифінен 2-3 есе төмен болады. Микроұяшықты жүйенің маңыздылығы ақпараттың құпиялылығын сақтау. Жүйе сенімді қорғауды және арналарды шифрлауды қамтамасыз етеді. Бұл шаралар телефон желісін рұқсатсыз тыңдаудан немесе телефондарды мақсатсыз пайдаланудан қорғауға мүмкіндік береді. Сауатты маршрутизация жасау арқасында микроұяшықты желіде стационарлық телефондарды орнату үшін сымдарды тарту мүмкін емес, немесе қиын болатын жерлерде сапалы байланыс қамтамасыз етіледі. Әдетте DECT радиотелефондарының қуаты ашық кеңістікте 300-600 метрде, жабық жерлерде шамамен 50 метр қашықтықты қамтиды. Өзіндік жұмыстарға бақылау сұрақтары берілген және әдебиет көздері ұсынылған. Ұсынылған әдебиет және басқа да ақпарат көздерін пайдалана отырып, бақылау сұрақтарына жауап іздеу мақсатында зерделеу жұмыстарын жүргізетін болсаңыздар, тақырыпты толық меңгере аласыздар. Ал ұсынылған бейінді материал сіздерге оқу үрдісінде және келешектегі кәсіби қызметтеріңізде пайдалы көмегін тигізеді. Назарларыңызға рахмет.